саласындағы ең көне тарихи орындардың бірі Сарайшық. Қазақ хандығының алғашқы астанасы, Ұлы Жібек жолы бойында қанат жайған шаһар өркениеті арқылы дүние жүзіне танылды. Жайық жағасындағы мекен кезіндегі Алтын Орданың ірі сауда орталығы. Біз Сарайшық маңындағы қазіргі Атырау қаласында тұрмыз. Атақты хандар ордасын тіккен мекенде ұлттық құрылтай шақырылды. Армысыз көрермен, Атырау сапарындағы маңызды жиын Ақорда арнайы жобасында. Ұлтиясы Ұлттау, кейін киелі Түркістан, енді міне тағы бір тарихи өлке Атырау облысына құрылтай құрамы қайта жиналды. Тарих дегенде нені меңзегенімізге шолу жасап көрейік. Орта ғасырда Алтын Орда тұсында іргесі қаланған сарайшықты тарихшылар Шыңғыс ханның немересі, Жошының баласы Бату хан салдырғаны туралы айтады. Әбілғазы хан шежіресінде де бұған қатысты дерек аз емес. Сарайшық қаласы Жошы ұлысы заманында әлемдік саясатты қалыптастыруға қатысты. Тарихи деректерде Жошы ұлысының шекарасы кеңейген кезде Сарайшық қаласы кіші астанасы болды. Қазақ хандығының билеушілері Сарайшықта жатыр. Бүгінгі біздің санауымыз бойынша Сарайшықта 9 ханның жатқандығын біз білеміз. Тарих ғылымдарының докторы Әбілсейіт Мұхтар Атырау атырабындағы қасиетті жердің өркениет бастауы болғанын да еске түсірді. Әйгілі Сарайшықтың мәртебесін асырғаны 9 жолдың торабында орналасуы еді. Олай дейтініміз, ежелгі шаһар кезінде Жібек жолы арқылы тек сауданың емес, нағыз руханият пен мәдениеттің ордасы болды. Тіпті сол ғасырда мұнда су құбыры әр үйге тартылған. 30 жыл бұрын осында келгенде Мұхтар шаһарын екеуміз сол жақта көргенбіз. Сонда менің таңғалғаным сол Сарайшықтың былай енді тастығын қопарып жатқанда сол кезде канализация табылған. Мен ойлайым, қандай енді біздің халық дарынды болды. Мәдениет деген өте жоғары болып, бүгінгі біздің қазақ халқы соны жоғалтпай әлі ұстап алып келе жатырмыз. Азия мен Европаны байланыстырған алтын көпір болды. Жайықтың үстінде қалқымалы көпір орналасты. Мәселен, 1333 жылы Ибн Батута Сарайшыққа келіп, Сарай қаласынан Үргенішке қарай өткенде мұндай қалқымалы көпірді мен Бағдаттан көрдім деп жазады. Ұлттық құрылтай қарсаңында атыраулықтар амал мерекесіне қызу дайындалып жатты. Ұлы Абайдың қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып деп бейнелеуі бұл күндері Атыраудан анық байқалып тұрды. Елімізде бір жасыңмен деп көрсетін дәстүр бар. Бұл амал мерекесі. Әсіресе батыс өңірлерінде ерекше тойланады. Атырауда көрісу күнін тойлау басталып кетті. Қыстан аман есен шыққанына қуанған ағайын, көрші қолаң, дос жаранымен, ағайын туысымен көрісіп төс қағысатын күн. Мен осы Атырау Қызылқоға ауданында туып өстім Жангелдинде. Таңмен тұрамыз да бүткіл үйдің, ауылдың бәрін жағалап кетеміз, үй жағалап кетеміз. Олар дайын отырады. Кәмпит пешірасын, бауырсағын, құртын бәрін дайындап қоятын еді. Қазір 60-қа келіп қалдық. Сол бала күнгі қалған көрісу әлі күнге дейін жалғасып, үлкен мерекеге ұласып жатыр. Менің сау болсын. Тұрғындар алаңға біртіндеп жиналып бастағанда киіз үй ішінде де халық мәре сәре болып бір-бірін құттықтап жатты. Әуелі көрісіп алайық өзіңменен. Бір жасыңмен жастан жасқа жете бер. Бұрын көшіп қонып жүргенде бірін бірі қыста көрмейді ғой. Сондықтан аман есен көргендер не бірін бірі, аман есен жүргендер не. Осы енді алдыңғы мінік жаңа жылымыз келе жатыр. Соның алдында болатын бұл деген бір керемет мейрам. Ұлттық құрылтай өтетін жердегі азаматтардың ширақ қимылынан жиынға дайындық қыза түскені байқалады. Алайда дыбысы тексеру бұл жолы уақытты ғана емес, шыдамды да талап етті. Мәселен, мына маманға 300-ге дейін санауға тура келді. 198, 199, 399, 300. Әр қатысушының орны белгілі, бірақ тізім бойынша тексеру артық етпейді. Ал, рахмет сізге. Сізге рахмет. Добрый день. Ол тарихи қоғой, бар ол неге көрсетті қазаны көрсетті. Жиынға ерте келген Асқар Жұмаділдаев айналасына жиналған азаматтарға қолқа салып жатты. Академиктің сөзін жерге қалдырсын ба? Мақал жазып бер. Кеше айтқан 14 ай деген түсінде, сол түсінбей жатып түсінбей жатып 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 жатып
Брекситтен кейін дәл осы алаңда ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы басталады. Әзірге тараптар біртіндеп жиналып жатыр. Алғашқы құрылтай отырысында Ұлытауда 40-тан аса бастама көтерілсе, былтыр дәл осы азаматтар 120-дан аса ұсыныс айтқан еді. Ұлттық құрылтайдың негізгі мақсаты да осы. Оны ашық пікірталас алаңына айналдыру. Құрылтайда көтерілген бастаманың көбі қолға алынды. Мысалы, ежелгі Қазақстанның бүгінге дейінгі тарихы 7 томдық жинаққа жазылып жатыр. Түркістан тарихын қайта зерттеу басталды. Ұлт саулығына қауіп төндіретін заттарға тыйым салынды. Шекаралық аймақтарда жаңа аудандар ашылып, инфрақұрылымға қатысты жұмыстар жүргізіле бастады. Біздің шығыс өңірде шекаралас кейбір өңірлердік реформа керек болды, соған байланысты мемлекет басшысының тапсырмасымен жаңа аудандар ашылды өздеріңізге сосын шекаралық ынтымақтастық қауіпсіздік мәселесін нығайту іс-шаралары қазір жүзеге асып отыр. Ал депутат Максим Рожин әр төбесі, әр тасы тұнған құпия шешірелі өлкенің тарихына қатысты білген түйгенін бөлісіп жатты. Иә, құрылтай өтетін ғимаратта ежелгі сарайшық тарихын еске түсіретін деталь аз болмады. Көне жәдігерлерге дейін әкелінген. Адам көркі жүз, жүз көркі көз. Адам көркі тіл, тіл көркі сөз. Тарихшылардың сөзінше 1909 жылы сарайшықтан табылған мына үлкен құмырадағы араб жазулары осындай мағына береді екен. Бұл баласағының құтты бөлігінде жазылған. Тарихи жәдігер қазір Атыраудағы сарайшық орталығындағы музейде сақтаулы. Қазақстан батыс жағындағы шекарасы мысалы, осы жердегі жауынгер халық бүкіл қазақ еліне қорған болады. Бұл елдегі ерекше өзінің көп тарихи жерлері бар. Шешім қабылдаған кезде барлық өңірлердің ерекшелігін ескеріп жасаған дұрыс. Ұлттың өңірдің тарихын біліп насихаттаған жөн дегенмен қазақты бөліп жаруға болмайды. Ұлттық құрылтайда сөз алған президент шежіреге қатысты кейбір мәселеге тоқталды. Ата-бабаны құрметтеп, рухына тағзым еткенімен бұл істі ешқашан саясатпен араластырмауға шақырды. Соңғы кезде ата-бабасының жерлесінің есімін ұлықтауды сұрап, ұжымдық хат жазу әдетке айналып барады. Бұл жағымсыз жағдай. Мұндай ұстанымдар еліміздің бір тұтас идеологиялық кеңістігіне зиян келтіреді. Ұрпақ тәрбиесіне кесірін тигізеді. Ағартушылық ана ана тілімізді ғылым мен техника тілінде сөйлетуге жол ашады. Оған қазір әлемдік бестселлерге айналған шығармалардың қазақ тіліне аударылуы ықпал етті. Президент мемлекеттік саясаттың мәні де осында жатқанын түсіндірді. Ешкімді мәжбүрлемей, тілдің қолдан саясын кеңейту. Тіл мен тәуелсіздік екеуі қатар тұратын тең ұғымдар, бірдей қастерлі ұғымдар біз үшін. Сондықтан біз тәуелсіздікті қорғауда, қолдауда қалай белсенді болсақ, тілге де тура сондай белсенділік және табандылық танытуымыз керек. Өйткені тіл жоқ жерде тәуелсіздік жоқ. Тура сол секілді тәуелсіз Қазақстаннан басқа қазақ тілінің өркен жаятын, дамитын, орналатын жері жоқ. Ал оны сөзбен емес, нақты іспен өркендету маңызды. Мәселен, елде қазақ тілі эндаумент қоры құрылды. Президент бастамаға қолдау білдірген, кейін қалталы азаматтар ілкімді істі іліп әкетті. Кітапханаларды жаңғыртып, кітап оқу мәдениетін сауатты қалыптастыру да қажет. Кітапханалар таңғы 10-да ашылады, сағат кешкі 8-де тоқтатылады, сосын санитарлық күндері болады. Сонда қарасаңыздар, нақты ешкім келмейтін уақытта жұмыс істейді, ал кешке балалар мектептен босап, жастар шығып келгенде жабық тұрады кітапханалар. Президент жақында Астана мен Алматыда тәулік бойы жұмыс істейтін кітапханалар ашылатынын айтты. Бұл істі өзге өңірлерде жалғастыруы шарт. Кітапхана мемлекеттің ұлттың жады. Еліміз үшін құнды тарихи деректер мен материалдардың дені кітапханада сақталады. Сондықтан кітапхана ісін дамытуға, бей-жай қарауға болмайды. Кітап оқырманға қол жетімді болу керек. Бізде 137 миллионнан құрастырылған үлкен кітапханалар қорымыз бар. Өзіміздің жоғары оқу орындарымызда да, бірақ олардың көбісі ана тілде емес. 40%-ға ғана жетеді. Қазақ тілінің ғылыми тілдің қалыптасуына тікелей әсер етеді. Өзекті мәселенің бірі жат ағымның жетегінде кеткендерге де қатысты. Қоғамда кереғар құндылықты насихаттап жүргендермен күрес жалғасу керек. Дәстүрлі ислам халқымыздың ұлттық бірегейлігін танытатын басты құндылықтың бірі. Біз оны берік ұстану арқылы экстремизмге және кертартпалыққа қарсы тұра аламыз. Бұл мәселе
мәжілістің төрінде бірнеше рет көтерілді. Қоғамда үлкен талқылау болып жатыр. Руханиятты реттемей, біз халықтың басын біріктіре алмаймыз. Бұдан былай әскери және күштік құрылым қызметкерлеріне арналған Айбын орденінің түрлі дәрежелері Сағадат Нұрмағанбетов, Бауыржан Момышұлы, Рахымжан Қошқарбаевтың есімімен аталады. Бастама марапаттың мазмұнын байытып, мәртебесін биіктетеді, деді президент. Әр заманның өзіне тән сын-қатері барын айта келе, мемлекет басшысы бес кеселмен күресуге шақырды. Соның бірі есірткі саудасы. Тек былтырдың өзінде есірткіге қатысты 7,500-нан аса қылмыс анықталып, 41 тонна есірткі заңсыз айналымнан алынған. Есірткімен күрес белсенді жүргізілмесе, ертең бәрі кеш болуы мүмкін. Қазір есірткі сатқан қылмыскер қатаң жазаға тартылады. Менің ұсынысым, есірткі заттарын өндіретін адамдардың жазасын баранша қатайту керек. Оның ең ауыр қылмыстарға теңестіру қажет. Парламентті бұл бастаманы қолдауға шақырамын. Заңгер Айман Омарова есірткіні алыпсатарлармен бірге оны өндіріп отырғандардың жазадан сытылып кетпеуін қатаң қадағалауды сұрады. Сонымен бірге сот процесінде жемқорлыққа алып келуі мүмкін кейбір талаптарды заң аясында өзгертуді ұсынды. Біреу айтады, кепілменен босатылып атады, біреу болса кепілменен босатылмайды. Кейбіреулер жаңадай условно досрочный дегенді өзгертіп атады, штрафқа мысалы да сондай болып жатыр. Төлемақыны беріп шығып жатыр. А кейбіреулерге бермейді. Неге? Сонда заңның ішінде нақты судья өзі білет деген сияқты да сондай заңда сондай бар да, дискриминация және коррупция деп айтсақ болады. Көп осындай көтерген мәселеніне жауапты берді. Лудоманияда бүгінгі заманның қауіпті кеселі. Президент 400 мыңға жуық азаматтың букмекерлік кеңсе казинолардың тұрақты клиенті екені туралы дерек келтірді. Құмар ойынға заң жүзінде шектеу қойылады. Қасым-Жомарт Тоқаев парламентте қаралып жатқан заң жобасын осы сессияның соңына дейін қабылдауды жүктеді. Біздің қазақ қоғамында бос сөзді қойып, бос критиканы қойып, ауызбіршілік дейтін мәселені жалау көтеріп, жаңа технологияға негізделген еңбек етсек, сонда ғана қазақтың баласы өз-өзін мойындайды. Осы жердің тұрғындарына мыңдамыр алғыс. Бүкіл қазақ халқы сіздермен бірге біздің жайнап өскен Атырау қаласын көргісі келеді. Менімше осы құрылтайдан кейін біраз өзгерістер болатын шығар қалаға. Құрылтай шақыру дәстүрін қайта жаңғыртқалы жиын өткен өңірлердің дамуына серпін беріліп келеді. Мәселен, алғаш құрылтай өткен Ұлытау қазір өз алдына облыс болып құрылып, аймақ дамуына айрықша көңіл бөлінді. Атырауда да экология, су құбырын салу секілді өзекті мәселе аз емес. Мемлекет басшысы құрылтайға аймақ өкілдерін де шақырып, нақты міндет жүктеді. Абылай хан Бурабайда ордасын тіккенін, Есілдің бойында Кенесары хан елді сақтап қалу жолында талай жорыққа шыққанын айта келе, ұлттық құрылтайдың төртінші отырысын келер жылы Көкшетауда өткізуді ұсынды.